сәлеметсізбе. Ресейлік орталық банк сандық валюталарды іске қосқан басқа елдердің ұқсас платформаларымен сандық құрылды платформасының өзара әрекеттесу туралы келіскісі келетінін айтты Ресей банк төрағасының бірінші орынбасары Файлдас Қорубылдатова. Оның мәлімдемесін Рейтер агенттігі келтіреді. Ресейдің ірі банктерін SWIFT төлем жүйесімен Visa және MasterCard халықаралық есеп айырысу жүйелерімен байланыс жасауды тоқтатқан батыс санкциялары ресейліктер үшін трансшекаралық төлем жасауды қиындатты. Егер біз Қытай, Үндістан және ба мен платформаларымыздың өзара әрекеттесуі туралы келісетін болсақ, онда мұндай мүмкіндік шетелде сандық түрде сатып алу немесе мейрамханаларда есеп айырысу сияқты мүмкіндіктерге жол ашады, деді Скорубодатова. РУП сандық рубльмен сынақ операцияларын тамыздың ортасында бастады. Оған 13 банктің клиенттері мен қызметкерлері қатысуда. Сандық рубльді жаппай айналымға енгізу процесі 25 жылы басталады деп жоспарланып отыр.